Қазақ халқында жаңбыр жауса, нұр жауды деп айтады. Сол нұрлы жаңбыр барлық жамандық атаулыны шайып шығарады деп те айтып жатады. Мәселен, әріптесім Жанар Шамел жаңбырлы ауа райын күнделікті күндерге қарағанда көбірек жақсы көреді. Нөсер жауса, өзін жақсы сезініп, көңіл күйде ойдағыдай болады дейді. Маған жаңбыр ұнайды. Мен тіпті жаңбырда асыға күтетін адамдардың бірімін деп айта аламын өзімді. Осы биыл жазда күн өте ыстық болды ғой. Құрғақ болды, жаңбыр болмады, сонда күнде жаңбыр күтіп отырдым. Жаңбырдың өзі, тамшыларының өзі адамның, мен ойлаймын, жүйке жүйесін тыныштандырады. Жаңағы адамды бір жақсы сондай күйге келтіреді. 2015 жылы Массачусетс институтының мамандары ерекше хош иісті зерттеп, жаңбырлы күні озонның максималды көрсеткіште бөлінетінін дәлелдеген. Осылайша озон ясмин мен табиғи арома майларымен қосылып, адам денсаулығына пайдалы ауаны қалыптастырады. Жаңбырдан кейінгі бөлінетін озон адам ағзасындағы патогенді микрофлораны жою үшін жағымды орта қалыптастырады деп айтсам қателеспеймін. Сондықтан медициналық тұрғыдан озон жаңбырдан кейін серуендеу адам ағзасына оң пайдасын тигізетініне нық сеніммен айта аламын. 1964 жылы Родерик Томас пен Изабелла Бэйр есімді ғалымдар оның арнайы терминін ойлап шығарды. Жаңбырдан кейінгі ауаның иісі петрикор деген атқа ие. Аталмыш құбылыстың арнайы термині бар екенін көбісі білмесе де, нөсер жауғаннан кейін таза ауамен тыныстауды жөн санайды. Сондықтан табиғаттың осындай мінезін денсаулыққа тигізер пайдасын есепке алып, қуана қабылдаған дұрыс болар.